Қарағандыдағы шахтадан шығатын көмірдің тоннасы негізі 5-6 мың теңгеден аспайды. Тасымал ақысы қосылып, қатты отын Шымкентке жеткенше тоннасы 11-12 мыңға жетеді. Арақал делдалдар мен алыпсатарлар араласып, қара маржанның құны қарапайым халыққа 18-20 мыңнан тиеді. Өңір басшысы Жансейіт Түймебаев қыс маусымында қатты отын бағасын реттеуді тиісті сала мамандарына мықтап тапсырды. Басты мақсат, басым көпшілігі көмірді қолданатын өңір тұрғындарына отын бағасын қолжетімді ету. Сонымен қатар өзге де өзекті мәселелер селекторы жиында талқыланды. Биыл өңір шаруалары ағалтын өндірісінде айтарлықтай жетістіктерге жете алмады. Жыл басында шит бағасы өткен жылмен салыстырғанда анағұрлым қымбат болды. Мақтаның бағасы шаруаға тиімді болғанмен сапасы көңіл көншітпеді. Гектарына орташа есеппен 25-30 центнерден келген өнім ағалтынмен айшықталатын аграрлы аймағымызға ауыз толтырып айтарлық жаңалық емес. Сондықтан облыс әкімі келер жылға сапалы шит дайындап, ағалтын өндірісіне жаңа технологияны қолдануды қолға алу керектігін ескертті. Облысымыздың бренді боп саналатын мақта дақылы бәсекеге қабілетті болуы қажет. Сондықтан мақтаның жаңа сорттарын шығарып, оны өндіріске ендіруіміз қажет. Осыған орай мақта шаруашылығы институты, осындағы біздің ауыл шаруашылығы мамандары басқармасы мақта шаруашылығын сапалы түрде дамыту үшін кешенді шаралар әзірлеу қажет. Сондықтан осыған байланысты арнайы шаралар қарастырылсын. Өңіріміздегі әлеуметтік нысандар мен Шымкенттегі көпқабатты тұрғын үйлерді жылытуға қатты отын толығымен жеткізілген. Жылыту қазандықтары да 100% дайын делінген баяндамаға осы жерде нүкте қойылды. Өңір басшысы облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысына жетістіктерді тізбектеуден гөрі түйіні тарқалмаған түйткілдерді қозғап, оның шешімін іздеу керектігін айтты. Осыған байланысты, қазіргі таңда бізге 758 мың тонна керек болатын болса, соның 400 мың тонна дай ғана қазіргі таңда халық тасымалдап алған. Ал қалғанын біз тасымалдап жеткіземіз, жаңа айтқандай Майкөбе мен Шұбаркөлден тиісті көлемде көмірлер келіп жатыр. Енді бағаны негізсіз өсірмеуін қамтамасыз ету үшін аудан қала әкімдіктері жұмыс жасау керек. Жаңа айтылған облысқа екі негізгі жеткізушілер бар. Ол Адалин мен Азамат Мұнай жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Енді кезекте бағаны негізсіз көтеріп жатқан, осылардан алып ары қарап апарып сатып жатқандар болып жатыр да. Сондықтан бұл жағдай бұрын да болған. Бұрындары бұл осындай бағаны негізсіз көтерілуімен барлық аудан қала әкімдіктері жұмыс жасаған. Онымен де, маймен де осындай жағдайлар болған. Осыған байланысты осы айтылған бесеуімен тікелей сатып алуын, сол арқылы елді мекендерге жеткізуін қамтамасыз етуіміз керек. Біз оның бәрін Қарағандыда келісіп жатырмыз бағасын. Кеше әкіммен сөйлесіп, облыстың әкімімен, Қошан Бұрзамен. Вагон бойынша өтініш айттық барлығын. А бұл жерде қараптан қарап арасында осында қиыншылықтар шығарып отырсыздар. Сондықтан бұл мәселені сіздің негізгі функционалды қызметіңіз отырыңызда да марқұлаңызды қармайды. Қатысты облыс әкімінің орынбасарымен бірге сол графикті жасаңыздар. Сосын соны бектеміз, сол бойынша жұмыс істейсіздер. Ал енді жаңағы арасындағы жоғары сатушыларды, басқаларын қажетті органдар айналыссын. Алқалық жиында әпсәтте шарықтап кеткен жанар жағармай құны да назардан тыс қалмады. Мұнайшылар мұндай өзгеріс заңдылық екенін жеткізді. Ресейдегі қара алтын бағасы теңгеге шаққанда 200-250 теңге. Ал біздегі бағаны ұстап тұру мүмкін емес. Осылай деген сала жетекшісі бағаны күзде емес жыл басынан бастап халықаралық индикаторға сай жоғарылату керектігін жеткізді. Десек те жанармайды өзге өңірлерге жібермей, алдымен облыс нарығын қамтамасыз ету керек деді облыс әкімі Жансейіт Хансейітұлы. Облыстағы жанар жағармайдың бағасы мен қорда күнделікті бақылау жүргізіп баяндап отырмыздар. Аудан қала әкімдері аудан қаларда орналасқан жанар жағармай құю бекеттеріне бөлініп жатқан жанар жағармайдың есебін жүргізіп бөлінген көлемдердің толық алынуын бақылау алсын. Табиғи монополия департаменті жанар жағармайдың бағасын негізсіз өсірген тұлғаларды жауапкершілікке тарту бойынша шаралар хабарлап, ақпарат енгізіңіз және атқарылған жұмыстар туралы баяндаңыз. Айтқандай, табиғатқа тағылық жасап, өзен тасын қопарып, құмын сүзгендердің өрескел әрекеті де қызу талқыға түсті. Бейберекетсіздікке тосқауыл қою жөнінде қала аудан әкімдеріне нақты тапсырмалар жүктелді. Ол жерге арнайы местный полицияның бір қызметкері, біздегі осы соғыс қарсы комиссия төрағасы
күнделікті бақылауда кезекшілікке қойылған. Жалпы заң бұзушылықтар жөніндегі 12 кәсіпорынның тізімі облысқа берілді. Қалғандарының бақылауға алынған, күнделікті жұмыс жүргізілді. Қатаң бақылауда ұстаңыздар. Сіз мемлекеттің, үкіметтің сондағы өкілісіз. Барлық мәселеге сіз жауап бересіз. Оңтүстік Қазақстан облысында нұрлы жер бағдарламасымен көпқабатты 364 тұрғын үй салынуда. Бағдарлама негізгі 5 бағытта жүзеге асырылып жатыр. Оның алғашқысы ипотекалық несие берудің қолжетімділігін арттыру жобасымен 96 тұрғын үйдің құрылысы басталған. Ал жеке құрылыс салушылар есебінен 107 тұрғын үй құрылысы жүргізілуде. Сондай-ақ тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы 73 кредиттік тұрғын үй салынып жатыр. Содан бөлек жалға берілетін тұрғын үй қоры құрылып, 88 жеке тұрғын үйдің құрылысы қолға алынатын болды. Осының нәтижесінде өңірде сатылатын пәтерлер саны көбейіп, ипотекалық кредит алушылар саны да арта түспек. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Рауан Тастанбеков, оңтүстік ақпарат.